Көрерсің, құрметті диқан бауырлар, бүгін 4-ші июнь күні болса, құдай қаласа, мақтаны еккенімізге апрель айының 20-сы күні егілген мақта, бұл өздеріңізге белгілі ғой, бар диқандарға мысалы көктем жаңбырлау келді да қиналдырып шықты мақтаны, шығуынан бастап қиналып, кейінгі жаңбырларына жерді қатырып қойды, басқа жағдайлар болды, әртүрлі жағдайлар болды ғой, соған кеше бір апта болды қазір. Оны комби шаштық, гектарына бір жарым литрден шашылды үш жерге. Одан кейін жаңағы агромастердің 20 деген НПК 20 НПК жаңағы фосфор, азот, калий 20% 3-20 деген араластырып екеуін бір апта болды шашқанымызға. Нәтижесі жаман емес, құдайға шүкір, мына өздеріңіз байқап тұрғандай өзінің уақытымен барлығы. Өткенде жаңбыр судан бүрс қалды ғой. Иә, бір аптадан содан кейін енді кеп тұрмыз ғой міне. Бір аптадан бері мына өзгеріс байқап тұрмыз, құдайға шүкір, жаман емес сияқты. Мына бүріскен жапырақтар жазылды ғой жазы. Иә, құдайға шүкір. Барлығы. Өзі көрініп тұр ғой жапырағының сабағының бәрі. Былтырда осы тыңайтқышты пайдаланғанбыз бізде жаңағы комби жұматқали деген 3 мәрте шаштық, бір жерлерге 2 мәрте шаштық. Бір жаңағы ерекшелігі сәл мақтан шөлдетпей тұрады екен, жаңағы шанақ тастауы басқа деген нәрселерге де жәрдем бар екен. Ерте пісірді ма, басқа қойлады ма? Жаман болған жоқ, одан кейін пісіру жағынан да ерте пісірді. Соның уақытымен пісті, октябрь айының 10 күні терімді бастады, құдайға шүкір, жаман болған жоқ терімізді, мақтамызды. Былтырғы нәтиже бақшаңдағы қанша үстіне добавка қосылды ма центнерден? Өзіңіз байқағаныңыз? Центнердің жобасында алдық қой. Жылдағыдан 5-6-10 центнерге дейін? Центнерден алып жүретін, былтыр 30 центнерден өнім алдық. Одан кейін мен айтайын дедім, жаңағы суға десетін төзімді қалады екен мақтан. Былтыр айтпесе өте қатты ыстықтар болды ғой, біздер жердің көлемі үлкен болғаннан кейін бір жағынан бастаймыз да, ақыр жағы суды бір айға жақындап кетеді деймін, ақыр жағы. Сол жерлердің бәрі сол шанағын енді бір жарым тастады, бірақ основной мына көсекті басқасын ұстап тұрды. Августтың 10-нан кейін суарған жерлеріміз де болды. Сол жерлердің бәрінен жақсы өнім алдық қой, былтыр құдайға шүкір. 20 күн алдын мына жаңбырдың көп жаууына байланысты мына зелик супер деген арымшөпке дәрі шашқанбыз, жаңағы құмай, сәмек. Содан сол кезде мына мақтамыз стресс алған бірінші кезде да. Оны енді шашып жүрген диқандар біледі ғой, гербицидтен кейін стресс алады ғой, қызарып жапырақтарын, вообще мазасы кетіп қалады. Мына қайтып мына байқасаңыздар, қазір кеше бір аптадан көлемі болды ғой, жаңағы дәрілер шашып жатқан кумат комби. Содан кейін мынаның бәрі қайтып өз восстановление болыпты да, мына байқасаңыздар жапырақтың бәрі өсуіне де басқасына да. Бұл 6 күн алдын шашқан болсаңыз, бір 2 күннен кейін жұмыс істеді, 4 күннің ішінде осындай болған, қайтадан жапырақтар тез қалпына келтіріп қайталап, мына байқасаңыздар мынау ғой, мыжылып жоқ болып кеткен жапырақтар ғой мыналардың бәрі, қайтадан жап жасыл жасылданып өзінің қалпына келіп жатыр да. Одан кейін тағы бір жағдай, мына ертең өнімді құдай қаласа жинауға да келеді ғой, ертең күз болғаннан кейін. Сол кезде мынау шиттің толықтыруға да жәрдемі көп тиеді екен да, оның мына дәрінің сор болады, бір жері биік болады, бөле болғаннан кейін бір жері сай болады дегендей. Мына барлығына бірдей әсер етіп, бойы да мына аяқ жағы да басы да ортасы да бәрі бірдей дамып келе жатыр да мына мақтаның бойы. Ондай бола бермейді ғой негізі, барлық поледе болады ғой, жер биік болады, сай болады дегенде. Сол жеріңе де жақсы әсер етеді дегенде, бәріне бір қалыпты әсер етеді дегенде бұл нәрсе. Иә, бақшаңдағы үлкен рахмет. Мынау көп диқандар осыны көріп шашып жәнегі мақталарын дұрыс қылса, сол бізге, біздің тілегіміз сол еді. Келдік мынау
кеше бақытжан ағаның полясын түсіргенбіз. Калий комбий дегенмен 20-20-ның әсері қаншалықты екенін мынау іс жүзінде көрейік деп, өз ағаның жеріне келіп өз аузынан естейін деп және мына мақталарды түсіріп алуға келгенбіз. Әуез аға, қашан ектіңіз бұл мақтаны? Солар қандай сорт, айтып жіберсеңіз. 25 апрельде ектік. Жаңбыр, жаңбыр, мақталар жақсы ауырып тұр, өспей жатыр. Комби 20-20, соларды шашамыз деп тұрмыз. Өсуі нашар, 40 күн болды мақтали, кішкентай. Иә, соны әуез аға, бізде анау дихандарға айтқымыз келіп тұр, сол анау жандегі витаминдер тез пісіреді деп та, биыл өзі кештеу болып тұр қой, әлі күз қалай өтетін белгісіз болып тұр, сол жақсы келсін деп бәріміз тілеп жатырмыз. Сонда да страховкаға жақсы дихандарға сонда листовой подкормкілерді осындай ұсынып жатырмыз өз аға шашыңыздар деп. Мына мақтаны қарасаңыздар, әлі кішкентай, бойын өсіріп тез тез шанаққа отырғызу керек. Егер осылай ешнәрсе қолданбай тұратын болсақ, кәдімгі қартайып қалуы мүмкін. Ол қартайғаннан кейін білесіздер, ол ана қайтып өнім жинау сәл ауырлау болады, кеш болады. Соны тез тез әрекет жасап осындай өсіріп өсіріп жіберу керек. Осындай дихандарға осындай ұсыныс айтып жүрік, құдай қаласа.